Бір апта ішінде Қазақстанда 3424 қылмыс тіркелді. Осылай деген еліміздің ішкі істер министрлігінің ресми өкілі, оның жартысынан көбі ұзаққа бармай ашылғанын айтады. Өкінішке орай тіркелген қылмыстың 19-ы адам өлімімен аяқталған. Жаға ұстатарлық жағдай мұнымен бітпейді. Бір жұма ішінде елімізде жол апатынан 40 адам қаза тапқан. Жол ережесін бұзушылар саны да азаймай тұр. Үш күндік рейд барысында автобус жүргізушілерімен 10 мыңға жуық жол ережесін бұзу фактісі анықталды. Мас күйінде автобус айдаған 15 оқиға тіркелді. Барлық жүргізушілер көлік жүргізу құқығынан айырылатын болады. Жол апатынан бөлек республикада алаяқтық та азаймай тұр. Түркістан облысындағы 800 азамат қаржылық пирамидаға 1 миллиард теңге құям деп тақырға отырған. Ал соңғы 3 жылдың ішінде жұрттың сеніміне кіріп тақырға отырғызу Қазақстанда екі есеге көбейген. Бірі онлайн сауда жасайым деп елдің қалтасын қақса, екіншісі қаржыны үйіп төгіп берем деп түксіз қалдырған. Жақында ғана 4 адамнан құралған қылмыстық топ құрықталды. Олар автобөлшектерді сатқан. Қазір олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Одан бөлек алаяқтардың тағы бір түрі бар. Олар белгілі азаматқа банк қызметкерімін деп хабарласып, есепшотының бұғатталып қалғанын айтады және пин-кодын сұрайды. Осылайша құпия кодқа ие болған соң меншік иесінің бар қаржысын қолды қылады. Шенділер тұрғындарды сақ болуға шақырады және бүгді адамдарға есепшоттың құпия кодын ешқашан да айтпауға кеңес береді. Себебі соңғы кездері алаяқтар тұрғындарды банктен хабарластырым деп тақырға отырғызуды да меңгеріп алыпты.